Үйіңізге яқшылық, бағалы қараушылар, эфирде Қарашай Шеркеш Өкімет телерадио компанияның Ноғай бөлігін. Береміз соң қабар. Ноғай халқының тарихы мен Молдова Республикадағы аударма ауылы байланыслы. Қарашай Шеркеш Республиканың халқы язушысы Иса Капаев икона адабиат премия дүниесі болды. Еркин Шахар поселогының сыйлы яшаушысы Джамиля Исунова өзінің 80 еллық мерекесін белгіледі. Тамбыз айының 5-інде Молдова Республикасының аударма ауылында ғағаузылар бұ яшарлық юртқа көшкенлі 210 еллықты белгіледілер. Ноғай халқының тарихымен бұ ауыл қалай байланысқан ақында Рабиат Кокова хабарлайды. Молдова Республиканың Гагауз түзілісінде орналасқан аударма ауылы өз тарихын ноғайлармен Буджақ ордасы түзілінгеннен алып басылайды. Сосы Тоғайдың яйдақ ерлерінде 1563 жылда ноғай ордаларының бірі Буджақ ордасы яшау яйған ер болған. Мұнда ноғай тамырман өктем сүйділер. Ноғай тарихын біледілер, ем ноғайларды әрдайымды хош көріп аладылар. Аудармамын байланысылы конференцияларға, ем байрамларға гагаузлар бізім юрттан ятқан ер енетлі болсын тарих ілмілерінің докторы Рамазан Керейтовты шақыратан еділер. Амалламады ұйғынлаушы, өз мүлетінің патриоты Игнат Козмалы сау яшау бойынша тарихлық дұрыслықты тоқтастырар үшін көп күшін салған. Оның шалысуыман ноғай шоқыраға ашылынған. 450 ел артта сосы бұлақтан Буджақ ордадың ноғайлары су алғанлар. Игнат Қазмалының айтуына көре, Буджақ ордадың ноғайлары егіп қалдырған керпе терек сақланылған. Есіңізде болса, бұлақты ашу сыйды ноғайға тарих ілмілерінің докторы Рамазан Керейтовқа ем ноғай естеліклерін сақлаған Агафия Қасымға берген еділер. Ноғай бұлақты яңыдан құру бойынша құлықлар озғарылғанда мұнда бұрынғы су дүдіклер кесеклерімен біргесіне ноғай қысқай ақылардың ем қызлардың таққан юзік, сырға, мойшақ затлары сауыт садақ табылынған. Ама еңді ұлы табыныш ол ноғай ханның тамғасы болған күміс ақшалар. Олар 1290-1300 елларда шыққан. Алим Игнат Қазмалы аударма 450 еллық тарих 1563-2013 деп аталынып шыққан кітабының презентациясын қобанда ұзғарған еді. Өз кітабында Алим Игнат Қазмалы аударма ауылының түзуінде онда 250 ел яшаған ноғайларға айырым орынды беріп, икон есетеді. Ноғайлармен байланыслы естеліклер регионның геральдикасында да көрсетілінген. Солды да, автор бұл кітаптың бірінші экземплярларын ноғайларға көрсетпеге емсауғаламаға, ноғайларға далада ескен елеміктің әуелгі ақында хабарын алып келмеге сүйгон еді. Гагаузы долгое время и жители селения Авдарма Гагаузлар ем аударма ауылдың яшаушылары өз тұрғбақтысы ақында білмей көп яшағанлар. Мен өз қолығымда Россия империядын, Осман империядын, Румыния королевствасының, Молдовадың архив мағлұматларына, сонымен біргесіне бұрынғы ахон мағлұматларына таянғаман. «Дүния сенің ақында білер үшін, сен өзің ақында біл» деп айтылғанша, кітапта аудармадың 450 еллық тарихы көрсетілген. Бұ шығармады қолын алған оқушыларды мен тарих елларыман алып барамын. Ем ноғай маңғаға ұз мүлетлердің өрленуін де, даңқылығын да, қайғысын да, қуанышын да көрсетемен. Кітаптың негізі ол әлігі мен әуелгіді біріктірген, бұрында яшаған ноғайлардың юзақай ерінде орнасқан ноғай су бұлағы. Құрылыс құлықлар болдырылғанда сол ерде ноғайдан қалған сирек артефактлар табылғандар. Олардың бірісі ноғай су бұлақтың дүдіклерінің бір неше кесеклері. Бүгін олар музейде сақландылар. Мен профессор тарих ілмілерінің докторы Рамазан Керейтовқа тарихлық естеліктердің бір нешесін Молдовадың мәдениет министрі Моника Бабукпен кеңесіп, ноғайлардың тарих этнографикалық музейіне сақламаға сөз бергенмін. Онда яңғыша сол бұлақты аштылар, ноғай бұлақты. Онда менде қарысқама менде ішінде суретте көрісіз. Соға мен Алла разы болсын деп айттым халыққа, ем олардың ішінде олда басын қосатаған біздің қардашымыз Иғрат әлімізге
Савосы кон қылықты деді. Хиреклі қылықты. Тек өзінеті ол халқлар ара біріктірмеге, арызатты нетпеге, алдыға бардырмаға. Сонан себебен орға разылық тілеймін. Ем алдыда көп етімсер сағынамын. Бізде Россияда бар халқлар бірсе-бірсе тең. Ем сол теңлік біз көреміз Молдавиядан да келеді. Оларға да игілік, тырышлық, ем әр заманда ағыламлық болғанды сағынамын. Менімше Арбатын яса демнер барлар келерлер, ем қағауыз тұрған ерлерде ноғай ауылар болғаны. Құры науты керейіт ауыл, қоңырат, ол икор қала, бас қаласы. Қағауыз ерінде бізкілерде егіттеріміз барып, балалар барып, айқасып тұрсалар спорттан, айқасып тұрсалар культурадан, ерлардан, сазлардан, ол зат бізде алдыға бардырақ. Бұл аударма ауылына гагаузлар көшкенлі 210 еллықты икон етіп белгіледілер. Гагаузлар ноғайлардың тарихлық естелігіне бұын бойшы сый береділер. Тіліміз айлақ ұсас болған себепілі қардаш мүллет ноғайдан қалған топонимлерді түрлендірмей сақлайдылар. Аударма, юз ақай деген ярасық байыратларда гагауз әм ноғай халқылардың тарихы, онда яшаған емеш айтаған адемлердің бақтылары. Алим Потапова-дың белгілеуінше бақтыларының еңді ауыр әм қиынлы шақларында көшпелі ұрулар, бөтінді ұлы ұрулар. Ер юзінен ыссыз йоғалып кетпейділер. Түйдей шашырап, соңында яны үйімласадылар. Рабет Кокова, Людмила Шыбокова, соңғы хабарлар. Россияның Язушылар Союзының секретариаты икон адабиат премиядың лауреатын белгіледілер. Қарашай Шеркеш Республиканың халқ язушысы Исаак Апаев икон адабиат премиядың иесі болды. Язушыман Рабиат Кокова расты. Қарашай Шеркеш Республиканың халқ язушысы, Россия Академиясының ағза корреспонденті сұйынның ұлы Исаак Апаев икон адабиат премияды «Саманта» деп аталынған шығармасы үшін алды. Айтпаға бұйыл Россиядың Язушылар Союзының секретариаты икон адабиат премияды қыралымыздың ең көрнекілі адемлеріне берділер. Олар Россиядың аталық адабиатының өктімлері Исаак Апаев, Новосибирсктен Юрий Ключников, әм Сахалиннен Владимир Санги. Үшінін айтсаң, сақлаған еқпен ондай болағын. Но оқымаға алған әділер, оқымаға алған заманда яраттылар секретариатта. Нау бек күшілі зат деділер, ару язылған, но ойландым, сонымен ма, неде журналларда да нелерде де, мен баспаланған заманда да, сүйтіп айтатаны деділер, сүйтіп, а соңғысы не зат болыған қайдан білейм. Не құрғасық ауызды ертар дейтті, сүйтіп, нау да сүйтіп болыр деп ойланған мен, аманда йоқ, мен деп мұна ес беріп, мұна, неді мүллет литератураға бет беріп, сүйтіп мұны Владимир Санги деп бар, ол да лауреат болды, на, барғыдың, үйкен барғыдың. Маға да со берділер, менің романымды яратқанлар. Саманта деген роман. Самантады біз мұны қарағамыз мұнда. Мен көрсеткенім. Деп шыққан, ол да Москвада шыққан. Ол роман бізге де, бізім арамызда да, енді халқ арасында да ару таралған жоқ. Құры адабиат сүйетаған адамдар, алып оқығанлар. Не, өзімді айтқым келеді, 90-шы жылдарда болған затлар. Бірге сек заман кеткен, 20 жыл кеткен. Со заманда мен 20-30 жыл кеткен. Мен со нелерді тергеге мен со заманда болатаған затларды со зат есімнен кетпей тұрды. Мінде балалар, қайдым қыз бала, еркек бала қайтып со заманда шыдаған екен сондай қиынлы яшауды, сүйт қиынлы болғанын адамдар үшінін айтсаң, со заманда пенсия яшаған еділер. Пенсия, мұны кім пенсия алса, сол насыплі. Анаға аналар, ақшасыз, несіз, сіз өзіңіз қараңыз, мұнада икон құралда қайтып северге кетпей өлі, қайт онда да орнына сыпаға керек, онда да бір икон келгенлей,
орын береміз деп біреуде онда тұрмайды. Амында өзіміз тұрған ерде балалар, яс адемлер құлық таба алмай. Бір ерде де нелер, заводлар явылып, фабрикалар явылып, салхозлар йоқ болып. Со заманда мына бала, мен бала болып, қыз бала болып, Саманта деген нетеді, яшау басланады. Көп қиындықтар көреді. Көп бір яқтан тәрбиелеу да осал. Не десең, сондай неде әйелде туған, деп икон дінге де бет берілген жоқ, әдетке де икон бет берілген жоқ. И сондай несі мен, мына бізде көп нелер, балалар сөйтіп школа бітірсе, вот кетеміз, оқимыз, оқуға түсеміз деп кетеділер. А не зат болатан, атасы анасы да білмейді не зат болатан. Вот сол қиындықларды көріп, нетіп, онасын өзі, о адемде, адемнің ішінде, янында бар болыр, бейкон көш, сол түсеті таған адемді. Неге ару яқа шығаратан. Адем түз елін мұтпаға керек туылдайды Иса Капаев. Түз ел адемнің ішінде бар, тек адаспай барма керек, түзелмеге ниет болма керек дейді язушы. Иса Суиновичтің өзінде болса ниетлер алды да көп. Бүгінлерді ол Москва қаласында ұзатаған мүлет адабиятлардың фестивалінде ортақшылық етеді. Айтпаға амалламады өкімет Дума ұйғынлайды. Олар соңғы 5 елдің ішінде 4 антология шығарды. Үш антологияға Иса Суинович Капаевтың шығармалары кірген. Олар проза антологиясы, драматургия антологиясы, әм балалар антологиясы. Соның шоуіне де менің шығармаларым кірген. Әлбетте ол икон етіміз. Оны нелер библиотекаларда нелерде о кітаплар бар түседі, оны қарайдылар, жоғары жерде отырған адемлер ем қарайдылар, мына авторларды қарайдылар. Соның үшін ару болып барып қайтпаға керек ма, сондай мұрадым бар. Ондан басқа сөйле қиын немен пандемиямен немен ашы саулығымызды да қараймыз. Аллаға тәуекел деп сөйтіп жалланып боламын мен. Былай жазатағандарым бар, олар менде тоқталмайды. Мен сөйле көбінше ескі жазған затларын түсетемін. Сөйлеуге дейін міне 40 кітап жазғанмын. Енді бар болар бірнеше кітап. Соларды Алла айтса, Алла берсе шығарымыз. Рабет Кукова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Яңғыларда Сургут районының Федоровский поселағында Керуде бірлік деп аталынған ноғайлардың икон мәдениет әм спортының фестивалі өтті. Бұл байрамда ноғай өкімет драма театрының актрисасы Қарашай Шеркеш Республиканың сыйлы артисті Майя Рамазанова белсенділік қатынасты. Фестивалдің бірінші кесегінде ол ноғай балалармен бұрынғы ойындар бойынша мастер-класс озғарды. Кеште болса өзінің икон концерт программасын берді. Ноғай ойынларда 50 бала қатынасты. Оларға барнеде сыйлы грамоталар, ем сауғалар берілділер. Бұл байрамды ұйғынлаушылар ХМАО Юградын Ноғай Ел Регион Мүлет Маданият Автономиядын басшысы Арслан Алика Мұрзаев, ем оның елдасылары. Майя Рамазановаға қосқан икон үлісі үшін Федоровский поселағының басшысы Рудышин, ем Ноғай Ел РНК-сы өз разылық хатларын бергенлер. Еркеншахар поселағының сыйлы яшаушысы Джамиля Ажатаевна Исунова 60 ел оқытушы болып құлық еткен. Былтыр ол өзінің 80 еллық мерекесін белгіледі. Сыйлы бекемізде қонақта бізім корреспондент Фарида Сидахметова болып келді. Оқытушылыққа балаларға сала яшауын бағыслаған Джамиля Ажатаевна Исунова көплігін сыйлы атлардың ембарғылардың иесі сөл сыйлытын шайуды. 80 ясынан өткен болса да, оның есі әлі де өткір, көп заманларды есінде сақлайды, көплігін иге адамларге басланғыш білімді берген, яшау елына салған. Екі баладың анасы ерте үй есін ойған, балаларды өзі аяғы үстіне салған, йоғары білім берген, сөлі енлеріне, ем еншерлеріне сүйініп яшайды. Джамиля Аджатаевна Черкес қалада орналасқан педагогикалық техникумды оқытылған. Әскербе Киреевпен бір күпте оқыған. Сол еларды ол икон сүйімімен есіне алады.
Кызылтоғайды 4 класс қылғанда Баралкинский школға бардығанды 7 билетін школ, 7 класты. 7 класты сәтлейшем құтылып кеттім, педучилищеге түстім. Педучилищеде класс рухым, ее давно йоқ, Нина Васильевна Войнова. Сүрегеді ресімде тұрады. Қайтып, строг, қайды қаты болып, қайды уроклар береді. Сон урокланыша, со кішкей заманды копировать етіп барғам әмейі. И неше ел школларды құлығы өттім, сон Нина Васильевна ұлтырғамын. Балларға никада бақырмайтан, урока первый класс айтатан. Мен урока кірді ме, аузыңызды явасыз көтіріл құры, наукай занимаемся. И мен балларым сразу маға үйреніп, ана яс учитылар, басқа учитылар есіклерін ашып қарайдар. Баллар не сөйлемейді онда, бақырық йок, қышқырық йок. Аше қайды класслар болады, учитыларға тыңламай, бақырық, қышқырық урокта үйріп. А меніклер, со первый класты қайты үйретсім, соңына дер сөйттіратан едер. Аше, неше бір класс, неше класс. Көп класс үйргістім аше да. Жәмілі Аджатаевнадың оқушылары сөлігі Россиядың түрлі қалаларында, ем ауыларында яшайдылар. Неше иылар өтседі, бірінші оқытушыларыман байланысты үзбейділер. Еркін шақырға келселер, оны йоқлайдылар. Әрдайымды тел соғып тұрадылар. Москвада, онысын Калининградта, давно уже түскен менім оқып, университет оқып, кемді құлық етеді, Лапо Петя деп. Оның фамилиясын Аруза помнит еткен, әр бір праздникте сөйлейді. Поздравить етеді мені, Ару сөздер айтады. Басқалар каникулда қыдырып кеселер, келеділер көліп. Мына круг толып отырадылар. Кімге қайды оценка салатаным, кімді қайтып, ұрсатаным көтірісін спаминат етіп, отырып кетеділер. Жәмілі Аджатаевна үйде тек олтырып тұрмайды. Яз заманда сыйыр да ұслаған, сөлі болса тауық құспан кәрлейді. Ем оның тағы да бір икон сүйімі бар – шешекейлер. Жәмілі Абайдың азбары алы гүлі шешекейлермен ярасық. Ол ертеңмен тұрып, олармен аманласады, сөйлейді, сол ұспайлықпан елғыстан күнін басылайды. Үйіне кірген адамды шешекейлер байламсыз озғармайды. Оның жүрегі әр адамға да ашық. Мен елда бір ере, екі ере школыма барсам, танитан менің болған ученицаларым қаған мұнда құлығы деділер үшітіліме. Рима Муратовна деп бір ученицам бар, класына часта барсам кірбі отыраман. Нау адин в адин көтір мен қайтып, наларды өстіргім болсам, сон етіп тұрады балларына. Өзді ару, ақыл береді. Мына математикаға, русский языка бар болтырсам, ару урокларында береді, мына Рима Муратовна, менің школымда қаған. И басқа учитыларды көп аше шалысып құлық етеділер. Но олар менікі, менде Рима Муратовна, менде болған ученицам, сөйлеп өтерді құлық етеді аше. Фарида Сидахметова, Ислам Орумов, соңғы хабарлар. Сөйлеп олса, рекламаның заманы. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321-Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Ласта-Рика. Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 2,96,58. Thank you.
7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фиско. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукске, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі ғаз бұрғыланан тартып қошар мұрат барды. Черкесск хабы зғуғы медеш зұпейтім зағызы көжініға оқуға қыршы көчіңіз. Нола районда яңы сатсалық манеліғі олған меканабы құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агазадра көріц айбзи хара қазлы, иге амбру көрі аша ахтырала анхарапа ауши. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47. Астрахан қаласында Ноғай тілдің байрамы болды. Байрам амаламаларының ішінде Тахира Джалмухамбетованың бірінші кітабының презентациясы болды. Байрамда Астрахан қаласында әм областы яшайтаған сыйлы ноғайлар, мүлет ансамбльлері, түрлі ұсталар қатынастылар. Бізім республикадан бұ амаламада Ноғай дауысы газетасының корреспонденті Мадина Мижева әм Мамедекей балалар журналының етекшісі Асан Найманов қатынастылар. Астраханда яшайтан ноғайларға бубек ярасықлы, ем эстеліклі байрам болды. Язғы тыншайу балаларда басланғаннан алып, Ноғай районының армектебінде тыншайу лагерлер ашылғанлар. Еркен юрт ауылының күшкей оқушыларында қонақта бізім корреспондент Фарида Сидахметова болған. Бұл яздың бірінші айы бек ямғырлы болып басланды. Соның үшін балалар көбісінші мектептің ішінде тыншаядылар. Оларға мұнда да заманларын қызықлы ұзғарма әрекет табылады. Мектепте шахмат кружогы белсінді әрекетлейді. Балалар түрлі турнирлерге барып, еңіп, ең барғылы орынларды алып қайтадылар. Аделия Узденова бірінші класты тек игі белгілерге құтылған. Соның үшін оны лагерге алғанлар. Сен қайсы класында оқисың? Первыда. Первыда құтылдыңыз ба? Да, аше. Ары құтылдың ма? Ары оқыдың ма? Аше. Ярай маса лагерде? Лагерде маға ярайды. Не тәсіз мұны күн сайын? Ойнаймыз, завтракайды етеміз, полник етеміз, ойнаймыз, шахматаға Юреміз. Тетя была ас салады, біз ашеміз. Тетя Ася медсестра. Шахматы найма яраймыз, а? Аше. Не зат ярайды? Сосы ойында са, не зат ярайды? Мында ойлайын май керек. Адетінше, бұйылда бізім мектепте лагер балалар үшін ашылған. О лагер 7 июннен құлық өтіп басталған. Ертеңден кешкедері, үш сәткедері балалар мында ойынлар, сынаслар, көп затлармен ойнап, көліп, тыншайядылар. Әдетінше, бізім лагерге көп балалы әйелдерден ары оққан білімлері бар, өздерін көрсеткен балалар. Со балалар еті үш қайтам аш шеділер, түрлі-түрлі ашқанада орға ару зәпетлер әзірлеп, асларын шыртып,
лагерге бізді начальник лагері бар, икон башшысы лагердің еті бірге қолығы детан учтылар. Олар балларды көп-көп затқа үйретіп, балларман бірге өздерді ойнап, ару заманларын жібереділер. Тегін келеділер? Мұнда тегін келеділер, көтері затта үкімет берген оларға. Не десен, бұл бізім президент, бізім республикадың главасы, ол балларын тыншайына бекі қон не бередім. Мәне береділер, ем соң үшін бізім школ болсын, мектеп болсын, басқа мектеплерді мұнады лагерлер ашылған. Көп балалар Кебердада, Дамбайда, басқа ерлерді тыншаядылар. Не десен, балаларыны бізім келейгіміз соң үшін балаларын біз үкімет бейгікон қарау етеділер. Күн ямғырлы болмаса, балалар ертенен кешке дейін сияқта таза ауада ойнайдылар. Олардың күні зарядкадан басланады. Үш кере оларға ас беріледі. Мектептің оқытушылары, қазаншылары, медсестрасы олардың сауықларына, ем-тыншаюларына бір зарарды болмасын деп сақи қарайдылар. Елбетті, 21-ші өмірдің балалары бір түрлілер. Олардың ойынлары да басқа. Кітап кеп қарап, легодан түрлі ойыншықлар ясама бек сүйеділер. Бізде лагерімізде өзіміздің планымыз бар. Оплан бір ай алдын әзірленген, соңа көрі біз күн сайын ойынар әзірлейміз. Ем балаларымен бізім оқытушылар ойнайдылар. Екі кабинетті ұзғарадылар. Әлі міні көп ямғырлы күндер, соның үшін сіз мектеп ішінде құлық етесіз. Елі күнді болса орамда боласыз? Елі күнді болса орамда боламыз. Школдың алдында площадка. Біз спорт залға түспей боламыз. Актовый залымыз бар. Балалар құры 2-5-ті тұрмайдылар. Ойнайдылар. Сау школ бізікі. Бұл лагерді тыншайма сүйген балалардың саны бек көп, ама мұнда тек игі оқығанларды, ем көп балалы әйелдерден болғанларды аладылар. Лагер айдың ызына дейін құлық етек, ем балаларда алдыда ярқын күнлер көп болар деп сенеміз. Фарида Сидахметова, Ислам Оромов, соңғы хабарлар. Тамбыз айының 12-сінде Эрсакон ауылында Ноғай футбол лигасында ойнау бойынша сынасылар озды. Онда Қобан әм Ставрополь крайының футбол командалары орташылық еттілер. Ноғай футбол лигасы Ноғайлардың бірлесуіне қаратылған икон проект. Ол Ноғайларды районлар, регионлар ары бірлестіріп қалмай, сау дүнияда яшайтан Ноғайларды мажаларды йоғалтып басларын бір қосады. Иғынлаушылардың кәрлеуімен неше бір өмір артта шашылған халқ спорт арқалы біргеді. Әлі болса, түрлі үртларымыздың футболшылары Москва қаласында ұзаяқ сынасыларға әзірленеділер. На турнирді манесі әдетанымыз бір-бірін ноғайлар білген дей, бір-бірін танған дей. Біз 2015 жылдан әтеміз на турнирді. На елда біздің отборочный этапымызда 5 команда жиылған. Старопольский крайман, Карачай, Черкесиядан. Мындан бізден 3 команда шығады финалға. Москва бір айдан болақ, примерно 17-18 июльде. Сонда еңген команда на елда Германия барақ. Бұйыл Ноғай футбол лигасына Аштархан Ноғайларды қосылақлар. Рабет Кокова, Мухаммад Ашыбоков, соңғы хабарлар. Бал елдасылар, мен сізден келе кема дейм аманласа, аман алдыда ема тек егі хабарларда кесін, а алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Бұл қарашай Черкес Республикада күн аралас бұлтлы, Черкес қаласында кеше ауа 19-20 градус, күндіз 29-30-ға дейін ыссы. Ноғай районында күн аралас бұлтлы, кеше 18-20, күндіз 29 градус. В эфире
Радио России, Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах.